Алматы жұртшылығы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрында көрнекті қоғам қайраткері ғалым Мұрат Әуезовпен қоштасу рәсімін өткізді. 81 жасында өмірден озған шығыстанушы дипломатты ақтық сапарға шығарып салу үшін марқұмның туыстары мен қазақ зиялылары, министрлік пен әкімдік өкілдері жиналды. Қаралы жиында мемлекет басшысының көңіл айту хатын президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев оқыды. Ал марқұмның жаназасы театр алаңында шығарылды. Кенен біліммен кемел ғылым жолында өлшеусіз үлес қосқан қоғам қайраткері жайлы толығырақ келесі бейне материалда. Қазақстанның халықаралық дәрежедегі беделінің артуына өзінің саяси қоғамдық істерімен зор үлес қосты. Ғибратты ғұмыр кешіп, кемелде кемеңгер әке жолын лайықты жалғаған Мұрат Мұхтарұлының жарқын бейнесі мен қадірлі есімі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады. Марқұмның иманы саламат, жаны жәннатта болсын. Қасым-Жомарт Тоқаев. Заңғар жазушының ұлы Асылдың сынығы ұзаққа созылған сырқаттан 81 жасында өмірден озды. Ғалым 1943 жылы 1 қаңтарда Жамбыл облысы Мерке ауылында дүниеге келген. 1965 жылы Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің Шығыс тілдері институтын филолог шығыстанушы мамандығы бойынша аяқтаған. Мұратты анасының құрсағына біткен күннен бастап аялаған адам Мұхтар Әуезов. Алтын балам, алтын балақай деп, әлі қат танымаған баласына талай қат жазған. Міне сол алтын баласы әкесінің сенімін ақтады. Осыдан 63 жылдық бұрын, 61 жылы Мұхтар Омарқұлұлы Әуезовті шығарып салған жоқ сияқтымыз. Дәл бүгін шығарып салып тұрған сияқтымыз. Өйткені мұқаңның соңынан ерген алтын тұяғы ортамыздан кетіп бара жатыр. Мұрат Мұхтарұлы 1981-1990 жылдар аралығында Қазақ фильм киностудиясында бас редактор, Қазақстан жазушылар одағының көркем аударма және әдеби өзара байланыстар жөніндегі алқасының басшысы, Қазақстандағы Мир телерадиокомпаниясының көркемдік жетекшісі болып қызмет етті. 2003-2006 жылдары ұлттық кітапхананы басқарды. Қазақстан парламентінде депутат ретінде де осы тәуелсіз елдің заңдарын шығаруға ат салысты, Невада, Семей сияқты қоғамдық қозғалыстарға да белсене үн қатып отырды. Қоғамның қандай мәселесі болса да өзіндік пікірін, көзқарасын ашық айтып, азаматтық белсенділік танытып жүрді. Қазақстанның Қытайдағы алғашқы елшісі болып та қызмет атқарған қайраткер уақыт байланыстырушы жіп қайту үшін кету сынды монографиялардың авторы. Мұрат сияқты адамдардың орны үш уақытта толмайды. Оның орнына басқа адамдар келеді, бірақ Мұрат Әуезов сияқты бола алмайды. Сондықтан біз орын толмас өкініштеміз. Как человека, который очень ценил свободу. Әкем еркіндікті жақсы көретін және адам бойындағы білім ғылымға деген құштарлық ізденіс сияқты қасиеттерді ерекше бағалайтын. Ол өмір бойы жаңашылдыққа құштар болып келді. Жаңа нәрсені білгісі келіп тұратын. Қатарлас, құрдас, достарына, жастарға сол жинағанын бөлісу үшін асығатын. Мен ол кісіні қаншамада есіне алып сағынатынын білем. Ағамыз біздің арқамыз болған деген адамдарды да көрдім. Қайғыға ортақтасқан барлық жанға алғысымды білдірем. Мұрат Мұхтарұлы Райымбек даңғылының бойындағы зиратқа әкесі Мұхтар Әуезовтің қасына жерленді. Өлмейтұғын артында із қалдырған ғылым ғұмырдың есімі халық жадында мәңгі сақталмақ.